Өңірде қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етіп, құқық бұзушылықтарды анықтау және алдын алу мақсатында жаңа технологиялар қолданып жатыр. Қазір облыста тек бейне камералардың ғана 32 мыңы жұмыс істейді. Бұл туралы облыстық полиция департаменті өткізген баспасөз мәслихатында айтылды. Соңғы жылдар өңірімізде қолжетімді полиция қағидаты жақсы деңгейде жүзеге асырылып жатыр. Оның аясында осыдан бірнеше жыл бұрын облыс орталығында сос батырмасы шұғыл шақыру жүйесі пайда болды. Сигнал с них сразу поступает. Дабыл бірден жедел шара қолдану үшін жедел басқару орталығына түседі. Қазір облыс орталығында осындай 7 дабыл түймешесі жұмыс істейді. Олар өз нәтижесін беріп жатыр. 7 шақырту түсті. Соның бірі Нұрсұлтан Назарбаев көшесінде орналасқан Северный супермаркеті маңында зергерлік бұйымдар тонауға қатысты. Қылмыс ізі суымай ашылды. Полицияға смартфонға орнатылған 102 мобильді қосымшасы арқылы да хабарласып көмек сұрауға болады. Ол арқылы жедел басқару орталығына аудио бейне байланысқа шығуға мүмкіндік бар. Сондай-ақ қылмысты немесе құқық бұзушылықты фотоға түсіріп жіберуге болады. Қосымша іске қосылғалы оны 1000-нан астам адам қолданған. Нәтижесінде заңды бұзған 513 адамға әкімшілік хаттама толтырылды. Обратиться за помощью в полицию можно и по средствам. Қоғамдық тәртіпті сақтауда бейне бақылау Клаудың берері мол. Бұл әлемдік тәжірибе. Былтыр көше камераларының көмегімен 163 қылмыс ашылды. 20 мыңнан астам әкімшілік құқық бұзушылықтың жолы кесілді. Қазіргі уақытта солтүстік Қазақстан облысында 32 мың бейне камера бар. Оның 7 мыңға жуығы жедел басқару орталығының жүйесіне қосылған. Ұлттық жобаны жүзеге асыру барысында биыл тағы 1244 бейне камера осы жүйеге қосылмақ. Сондай-ақ Петропавлда 643 бейне камераны орнату жоспарланған. Бұдан басқа жедел басқару орталығына мектеп, балабақша, колледж дермен университеттің бейне камераларын қосу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы күнге дейін 218 нысанның 3500-нан астам бейне камерасы қосылды. Нұрбол Балғабеков, Орал Әміренов, жаңалықтар қызметі.